Алматы әкімі тәуелсіздік мерекесінде Алматы жастары бағдарламасы аясында 249 азаматқа пәтер кілтін табыстады. Бағдарлама талаптарына сай 29 жасқа толмаған, мегаполисте тіркелгенде кемінде 2 жыл болған, бірақ баспанасы жоқ, ай сайынғы табысы 101 мың теңгеден кем болмайтын жастар пәтер алды. Білім беру, медицина, төтенше жағдайлар қызметі және құқық қорғау саласында жұмыс істейтін мамандар үйді 5 жылға дейін жалға алып отыр. Мәселен, олар бір бөлмелі пәтер үшін айына небәрі 4380 теңге төлейді. Қазір мысалы біз жалдамалы пәтерде тұрамыз, оған 70-80 мың төлеген ақшамыздан біз сол ақшаны өзіміздің болашақ үйімізге құйып ақша жинауымызға болады. Жасым 24-те болса да, осындай баспаналы болып жатқаныма өте қатты қуаныштымын. Кішкен толқып тұрмын, әрине осындай мемлекеттің осылай бізге жастарға мүмкіндік бергеніне, жастарды қолдағанына шексіз алғыс білдіремін.